Қазақстан Республикасы премьер-министрінің орынбасары Қанат Бозымбаевтың облысқа сапары барысында бірнеше үйдің кілті тұрғындарға табысталды. Үш айдан бері эвакуациялық пункттерді аралап жүрген ағайын президентке алғыс білдірді. Толығырақ алдағы сюжетте. Жалғыз баспанасы суға кеткен саяжай тұрғындарына қала орталығынан жаңа пәтерлер кілтін беру жалғасуда. Сәрсенбінің сәттігіні 15 отбасы жаңа үй иесі атанып, вице-премьерді шашу шашып қарсы алды. Қанат Бозымбаев Азимут тұрғын үй кешені салынған көпқабатты үйдің кілтін тапсыру рәсіміне қатысып, жаңа қоныс иелерін арнайы құттықтады. Қанат Бозымбаев оралдықтарға табандылық пен шыдамдылық танытқан үшін сондай-ақ мемлекет басшысының үндеуін қолданған кәсіпкерлерге алғысын білдірді. Су жаңа үйлерінің кілтін қолға алған пәтер иелерінің жетеуі көп балалы отбасы көрінеді. Солардың бірі Маселовтар отбасы. Бұл әулет Стенавик саяжайында 14 жылдан бері тұрған. Баспаналар суға кетіп бірнеше ай эвакуациялық пунктті паналады. Отбасында 6 бала тәрбиеленіп жатыр. Көпке созылып жатқасын, бәлкім болмай қалатында нәрсе олар деп ойладық. Енді бүгін енді сол соған қолымыз жетіп, көзіміз жетіп, мына куәгерлер бәрі, балдарым, достарым, көршілерім келіп жатыр. Бүгін осы баспананың, екі бөлмелі баспананың 85-86 квадраттың екі бөлмелі пәтер алып жатырмыз. Облыс әкімі Нариман Төреғалиевтің айтуынша, бұл тұрғын үй кешеніндегі 71 пәтердің барлығы су тасқыны кезінде жалғыз баспанасынан айырылған саяжай тұрғындарына берілді. Зардап шеккендерге арналған пәтер демеушісі Астана Моторс жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Олар жалпы сомасы 1,5 миллиард теңгеге тұрғын үйді сатып алған. Қазір Орал қаласы мен облыстағы құрылыс нысандарында 300-ден астам техника мен 2000-ға жуық адам еңбек етеді. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК телеарнасы.